Павлодарда жоғарғы оқу орны инвесторға жатақхана салуға тапсырыс беріп, кейін оны сатып алудан бас тартқан. Бұған студенттер үйін салу құнының бастапқы бағадан тым қымбаттап кетуі себеп болыпты. Ал өңірде жатақхана тапшы 700-ден астам студент барар жер таппай жүр. Тараптардың тартысын әріптесім Өзгеріс Қуанар безбенге салды. Жатақхана құрылысы 2019 жылы басталған. Алайда пандемия салдарынан құрылыс материалдары екі есеге қымбаттап кетіпті. Салдарынан кәсіпкерлер шығынға батқан. Сондықтан да студенттер үйінің бастапқы құны келісім шартта көрсетілген қаржыдан тым жоғары болыпты. Жобалық бағасы 1 миллиард 200 миллион болатын болса, 22 жылы іске қосқанда бұл екі есе көтеріліп кетті. Сол екі есе көтерілген бағаменен біз ұсыныспенен шыққан болатынбызды. Осына сметаларды қайтадан байқау керек, осының барлығын реттеу керек дегенде, бұның барлығы жоққа шығарды. Жоқ, олай болмайды. Ескі бағамен аламыз деп. Құрылыс жұмыстары былтыр аяқталған. Алайда жоғарғы оқу орны оны қабылдаудан бас тартыпты. Ғимарат бір жыл бос тұрған. Тек биыл күзде ғана қолданысқа берілді. Біздің ойымызша, олар сотқа жүгіну арқылы біздің 80% үлесімізді тартып алғылар келеді. Яғни сотқа 30 миллион теңге шығындалуы да тегін емес. Сотқа сенгендіктен бұндай қадамға барып отыр деп санаймыз. Жатақхана 600 орынға арналған. Қазір мұнда студенттер тұрып жатыр. Олар үшін барлық жағдай жасалынған. Біз былтыр екінші общагада, яғни бір бөлмеде 6 қыз тұрдық. Кроваттың үстінде кроват болды. Яғни ішінде тар, жағдай жасалмаған. Яғни ішінде кухниясы да бірге, душы да бірге болды. Ал қазір биыл екінші, үшінші общага көштік. Яғни ішінде жағдай жасалған бір комнатада, яғни екі қыз кең әрі ыңғайлы тұрып жатырмыз. Ал жоғарғы оқу орны инвесторды сотқа берген, яғни жатақхана құнының қымбаттауымен келіспейтінін жеткізіпті. Үш жақты келісім шартта университет жатақхана салынғаннан кейін 90 күннен соң сатып алуға құқылы деп жазылған. Яғни инвесторлардың 80% қаражатын төлеп беруіміз керек. Бірақ келісім шарт сомасын өзгерту деген қарастырылмаған. Сотқа бергенде осы мәселені анықтап алу үшін жүгіндік. Павлодар облысында жатақхана тапшы. 700-ден астам студент барар жер таппай жүр. Ал дауға сот нүкте қоймақ. Әзірге қандай шешім шығарары белгісіз. Өзгеріс Қонар, Арман Якубов, Астана Таймс, Павлодар.